жан қуанған. Кейде бір адамдар қыз болса, еркектің даусымен сөйлеп, еркек болса, әйелдің даусымен сөйлеп, елдің зәресін ұшырады. Оны жын қонған. Ішінде жыны бар деп, молда басыларға апарып көрсетіп жатады. Ал шын мәнінде, ол адам бірнеше тұлғаға бөлініп кеткен болуы мүмкін. Бұл бір адамның кенет өзге адам секілді өзін ұстауы. Жуас, қорқақ адамның кенет дөрекі. Ұрдажық адамға айналып, төбелі шығаруы. Үлкен адамның бала секілді ойыншықпен ойнап кетуі. Бір тілді ғана білетін адамның кенет өзге тілде сөйлеуі. Тағы да басқа осы сынды түсініксіз жайттер. Бұл бала кезінде қатты қорлық, зорлық көрген. Не болмаса, біреудің өлімін көріп, не басқа нәрседен қатты шошынған. Табиғи, не өзге апаттан қатты қорқып қалған. Сол секілді тағы да басқа ауыр жағдайдан қатты стресс алған адамдар да болады. Ол сол күйзеліс сәтінде мен де бұл мен емеспін. Мен бұл жерде жоқпын. Басқа біреуді зорлап, қорлап жатыр деп өзін сендіргеннен мидың денені қалай қорғап қалу қызметі іске қосылып, сол әлсіз адамды бөліп жіберуі. Оны ұйқыға жіберіп, орнына соған төзе алатын күшті бөлігін оятады. Психиатрияда ол бұрыннан тамшы жағдай. Бірақ ең атақтысы Билли Миллиганның басында болған жағдай. 3-4 жасар Биллиді өгей әкесі сарайда неше рет байлап тастап зорлаған, әбден қорлаған, тіпті жер қаздырып, көміп, тек бетін ашық қалдырып тастаған. Сол кезде Билли алғаш бөліне бастап, кейін 20-дан астам тұлғаға дейін өсті. Бір адам болғанмен, оның ішіндегі әр тұлға өзінше бөлек адам болады. Әр қайсының мінезі бөлек, хоббиі бөлек. Ақылды, не ақымақ, бұзық, не әлсіз, алаяқ, не заң адамы. Ересек кісі, не болмаса кішкентай сәби, еркек, немесе әйел. Әр түрлі жағдайға сай керек тұлға бөліне берген. Әр қайсының денедегі өз функциясы, миссиясы бар. Биллидегі Артур деген ең сабырлы, өте ақылды, өзі атеист тұлға болған. Сол логика арқылы өзінің бөлінген тұлға екенін және өзінен басқа да көп тұлғаның барын анықтаған. Сөйтіп, ерен күштің иесі тұлға Рейджинмен келісіп, дененің негізгі иесі Билли бір пәлеге ұшырамас үшін қауіпті деген тұлғаларды анықтаған. Олардың сыртқа шығуына контроль жасаған. Бірде басқа бір тұлға Рейджерді күтіп, өге екені өлтіруге көндіреді. Оны Артур біліп қалып, Кристин деген сәбиді санаға иелік етуге шақырады да, Билиді қылмыс жасаудан сақтап қалады. Дегенмен, Артур ұйқыға кеткенде, басқа қауіпті тұлғалар санаға иелік етіп, Билли түрлі қылмыс жасаған. Әр тұлға бөлек өмір сүргендіктен, Билли есін жинағанда не істеп қойған өзі ұқпай отырған. Оны қыз зорлады деп, шабуыл жасады деп айыптағанда, оны өзі қалай жасағанын түсінбеген. Содан оны қылмыстық жауапкершіліктен босатып, емдеуге көшеді. Ең мықты деген американдық дәрігерлер бөлінген тұлғалардың бәрін қосып, Биллиді емдеп шыққан. Ол сосын қалыпты өмір сүріп, кейін онкодан қайтыс болған. Автор Айла Кер. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.